облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесті. Жиында журналистер тарапынан облыс әкімі жанындағы бұқаралық ақпарат құралдарын үйлестіру кеңесін құру және жас журналистер үшін облыс әкімінің бір жолғы стипендиясын тағайындау туралы ұсыныстар айтылды. Қуанышбек Ысқақовтың аймаққа басшы болып келгеніне 2 айдан асты. Облыс әкімі аз ғана уақыттың ішінде елмен етене жұмыс істеп, барлық аудандарды аралап, ахуалмен танысып шықты. Енді міне, елінің мұңын мінбердегілерге жеткізіп, халықпен билік арасын жалғап жүрген журналистермен кездесті. Мақсат бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеп, облыстың оң имиджін қалыптастыру. Бүгінде аймақта қай салада болмасын өсім бар. Әсіресе агроөнеркәсіп кешенін дамытуға нәтижелі жұмыстар атқарылуда. Мемлекет басшысы кешегі жолдауында ауыл шаруашылығы саласын дамытуға айрықша басымдық берген болатын. Өңірдің агроөнеркәсіп кешенін дамытудағы негізгі басымдық қайта өңдеу саласын жылдам дамытуға беріледі. Бұл өз кезегінде агроөнеркәсіп кешенінің драйверіне айналып, еңбек өнімділігі мен экспорттың 2,5 есеге өсуін қамтамасыз ететін болады. Біз аграрлық саланы дамытудың 9 басым бағытын анықтадық. Олар ет және сүт бағытындағы мал шаруашылығын дамыту, өсімдік шаруашылығын әртараптандыру, суармалы жерлерді қалпына келтіру, зәкірлік кооперацияны қайта өңдеу және дамыту, балық шаруашылығы агроөнеркәсіп кешен өнімдерін өткізу, инфрақұрылымды дамыту және цифрландыру. Атқарылып жатқан жұмыстар аз емес, тек соны халыққа дер кезінде әрі шынайы жеткізу керек. Осы орайда бақ өкілдеріне үлкен міндет жүктелетіні анық. Бүгінде аймақтың ақпарат айдында 2,5 мыңға жуық журналист, 100-ден астам бұқаралық ақпарат құралы жұмыс істейді. Солардың ішінде сырдың басты арнасы Қызылорда телеарнасының шоқтығы биік. Өткен жылы осы 14 филиалының ішінде біз рейтинг бойынша 2-ші орында біз жылды қорытындыладық. Ал енді қазіргі 8 айдың қорытындысы бойынша алғашқы 5-тікте біз қазір тұрмыз. Тәулігіне 17 сағат үзіліссіз хабар таратады. Қазір ол аймақтық филиалдардың ішіндегі ең алғашқылардың бірі болып біз осы облыстық әкімдіктің қолдауымен, жалпы корпорацияның қолдауымен өткен жылы біз түскі үзіліссіз хабар таратуға көштік. Өнімдеріміздің негізінен 73% өзіміздің төл өнімдеріміз, яғни хабарларымыз, сюжеттеріміз, музыкалық дүниелеріміз негізінен. Жиында сондай-ақ Сыр медиа серіктестігінің бас директоры Аманжол Оңғарбаев сөз алып, газеттердің бүгінгі таныс тіршілігі туралы айтты. Біз қазір барлық республика бойынша жалғыз облыс, жалғыз компания осындай өз өнімін өзі басып шығарып, өзі таратып, халықпен тікелей жұмыс істеп отырған 500-дің үстінде қызметкері бар. Кадр саясатына келгенде де бірсыпыра өзгерістер жасалды. Басы біріктірілген кезде біздің басшылықтың құрамы редакторлардан орта жасы 60 жас депті. Қазір енді жақсы кадр ауыстыру мәселесін бастан өткіздік. Қазіргі редакторларымыздың жас құрамы 35 жаста. Жасыратын жоқ, қазіргі таңда мәселенің мән-жайын жіті зерттемей, сенсация қуатын журналистер де бар. Облыс әкімі сондықтан Бұқараның жайын емес, жеке бастың мүддесін ойлайтын әріптестерге өздеріңіз секілді аға буын өкілдері жол көрсетсе дұрыс болар еді деді. Ал өз кезегінде аймақтың бақ өкілдері ұсыныс тілектерін жеткізді. Біздің де журналистердің де мемлекеттік қызметкерлердің де мақсаты бір, шындығында осы қоғамға қызмет ету. Сондықтан осы арада жалпы мемлекет органдары мен бұқаралық құралдарының арасында осы диалог жасап, соны жұмыстарын үйлестіру, осындай үйлестіру кеңесі қажет деп ойлаймын осы кезде. Өкінішке орай осы мына журналистеріміздің өздерінің іс тәжірибесінің аздығы ма, я болмаса жас мамандар болғаннан кейін ба, кей кезде бұрқ еткізіп ешқандай жұмыс жасалынып жатқан жоқ. Қасында бір 2-3 адамдарды алып алады да, мінекей әрдайым осындай, келесі көшеге барсаң да осындай деген мәселелерді айтып жатады. Сол кезде әрине осындай үйлестіру кеңестері керек болады, ақылдасып қарау керек болады. Халықты бостан босқа ол көтеріп басқа қылып жұмыс істелініп жатқан жоқ емес, жұмыс істелініп жатыр, өздеріңіз көрдіңіздер. Сондықтан бұл мәселе бойынша Талғат, сіз қараңыз, маған ұсыныс беріңіз. Сонымен қатар Тіршілік тынысы газетінің тілшісі Балтабай Ордабеков жас журналистерге облыс әкімінің бір жолғы стипендиясы берілсе деген ұсынысын білдірді. Тілшілердің тілегіне құлақ түрген Қуанышбек Досымайұлы бұл ұсынысқа байланысты жоба дайындауды тиісті сала басшыларына тапсырды. Әкімжан Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Төреқан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.